Саптық ережелерін сақтасаң, ауру дегенді білмейсің. Хаққайындар өлкөсінде тұмау мен жедел респираторлық вирустық инфекцияға қарсы иммундау жүріп жатыр. Женгіл көлікті қойып, тракторға көшкен жамбылдық жігіттер жазар қалайды. Солтүстік қазақстандық үш тұрғын маскүйді ауыр техника басқарған. Далай шәкір түлеткен педагог, ондаған жылын ұстаздық қызметке арнаған теріскелік Ағайша Нұғманова мереке қарсаңында тілшілермен тілдесті. Күні кеше ғана Астанада барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының екінші республикалық форум өткен болатын. Саяси шараға еліміздің түкпір-түкпірінен 3000-ға жуық депутат қатысты. Алқалы жиында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев мәслихат биліктің өте маңызды тармағы екенін атап өтті. Шын мәнінде бұл жиынның мән маңызы айрықша. Депутаттар өзекті мәселелерді ашық айта білетін азаматтардың қоғамдағы ой-пікірін атқарушы билікке тікелей жеткізетін қауым. Бір сөзбен айтсақ, депутат болу, халықтың үні болу деген сөз. Алқалы жиынға осынша көп халық қалаулысының шақыртылуы тегіннен тегін емес. Себебі кез келген ауыл, аудан азаматтарының мұң мұқтажын олар жақсы біледі. Мемлекет басшысы жас депутаттардың санын көбейту керектігін жеткізді. Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзінше, қазіргі таңда жігерлі жастар елдегі өзекті мәселелерді көтеріп жүр. Ашығын айтсақ, бұрын саяси партиялар түрлі санаттағы азаматтармен жұмысқа көп көңіл бөлмейтін. Заңмен талап еткеннен кейін ғана мән бере бастады. Мысалы, партиялық тізімде жастарға арнайы квота бөлінді. Бұл шешім олардың қоғамдық саяси үдеріске араласуына жол ашып берді. Бұрын мәслихаттағы жас азаматтардың үлесі 2%-ға да жетпейтін. Қазір заңнамаға енгізілген өзгерістердің нәтижесінде бұл көрсеткіш еселеп артты деуге болады. Бүгінде ортамызда көптеген жас депутаттар отыр. Олар түрлі мінберден жастарға қатысты өзекті мәселелерді батыл көтеріп жүр. Отырысқа 50-ге жуық облысымыздың барлық деңгейдегі мәслихат депутаттары қатысты. Солардың бірі Арман Бердоғұлов, халық қалаулысының айтуынша, алқалы жиыннан мол ақпар алған. Форум екі форматта өткен болатын. Бірінші түске дейін пленарлық отырыс болған, оған айта кеттім мемлекетіміздің басшысы қатысқан болатын, ал түстен кейін үкімет мүшелерімен, министрлермен кездесу өткен болатын. Өйткені мәслихаттардың жұмысында енді тікелей министрліктерге шығу, әртүрлі сұрақтарға жауап алу үшін министрлермен көзбе-көз кездесіп енді сұрақ қойған болатынбыз. Форумның нәтижесінде әрине біз өте көп өзімізге ақпарат алдық, мол ақпарат алдық. Енді күнделікті жұмысымызда қолымыздан келгенше сол ақпаратты қолдануға тырысамыз. Айта кету керек, елімізде 3300-ден астам мәслихат депутаты бар. Нұрасыл Ержанұлы, Алик Касинов, МТРК. Аутизм баршамызға бір әлем. Бүгін осындай атаумен аутист балаларға арнаған Асыл Мирас орталығында дөңгелек үстел жиын өтті. Басқосуда 16 орнының 5 жылдық жұмысы қорытындыланды. Айта кету керек, мекеменің таспасы қиылғаннан бері мұнда 1000-нан астам бала емшара қабылдаған. Қазіргі таңда Асыл Мирас аутизм орталығынан 84 бала көмек алып жатыр. Әр біздің өтетін циклдер 3 айдан өтеді. 3 ай барысында 84 бала көмек алып, кейін осы 3 ай өткен өту барысында келесі балаларды қабылдай аламыз. Яғни бізде кезек болады. Бүгінгі таңда 229 бала өз кезегін күтіп отыр. Жиынға жолаушы тасымалымен айналысатын ұйымдардың басшылары шақыртылды. Оларға әуежайда немесе пойызда жеткіншектерге тиісті көмек көрсетілуі қажет екендігі айтылды. Біздің балалар жол жүреді, қоғамдық көліктерге отырады. Сондықтан да олар қоғамдық көліктерге отырған кезде, жол жүрген кезде, басқа жақтарға қыдырып барған кезде белгілікті бір қиыншылықтармен кездеседі. Сол қиыншылықтарды біз қазір мәселе ретінде көтеріп, барлық қоғамдық көліктердің
представительдерін дейміз ғой енді, шақырып, осы балаларға көмектесу барысында өз бір-бірімізге деген көмегімізді көрсетуге тырысып жатырмыз. Асыл мирас емдеу мекемесін облыс әкімдігінің Болат Өтемұратов қорымен бірлесе ашқаны белгілі. Бүгінгі жиынға аталған ұйымның директоры Марат Айтмағанбетов те қатысты. Қордың қолдауымен елде 16 мыңнан астам балаға емдік көмек көрсетілген екен. С 15 года мы начали создавать первые центры по Казахстану. Сейчас эти Қордың қолдауымен 2015 жылы аутист балаларға арналған ең алғашқы орталық ашылды. Қазіргі таңда олардың саны 13-ке жетті. Жалпы біздің мақсатымыз денсаулық сақтау, білім беру және мәдениетті дамытуға жәрдемдесу. Қор іске асырған жобалардың жалпы құны 150 мың ақш долларынан асады. Ал аутизм баршамызға бір әлем бағдарламасын іске асыруға 15 миллион доллар бөлінді. 9 жылдың ішінде 16 мыңнан астам балаға көмек көрсеттік. Бұл жұмыс жалғасын табады. Жалпы облысымызда 700-ден астам бала аутизмге шалдыққан. Бұл статистика жыл санап өсуде. Осы орайда қала мен аудандарда коррекциялық бөлмелер ашылып жатыр. Маңызды ақпармен облыстық білім басқармасының басшысы Айнагүл Сұрағанова бөлісті. Облыс көлемінде ерекше білімді қажет ететін балалардың саны 5 мыңға жуық. Соның ішінде айтып кету керек, мыңға жуығы әртүрлі топтағы мүгедектегі бар балалар. Солтүстік Қазақстан облысында бұл мәселеге ерекше көңіл бөлініп, жеке бақылауда ұстап отырмыз. Осы соңғы жылдары ерекше білімді қажет ететін балалар үшін көптеген коррекциялық кабинеттер ашылып жатыр. Оның саны жыл сайын өсіп келеді. Бүгін 22 кабинет болса, жалпы облыс көлемінде аудандарды алғанымен бірге биыл тағы 2 кабинет ашылып жатыр. Жалпы осы алдымыздағы 2 жылда 37 кабинетке дейін санын көбейту жоспарымыз бар. Жиынға барлығы 10-нан астам адам қатысты. Нұрасыл Ержанұлы, Матвей Колесников, МТРК. Облыста өткен жылы 72 адам А-типті тұмаумен ауырған. Дертке шалдыққандардың барлығы екпе алмағандар. Жедел респираторлық, вирустық инфекциямен сырқаттанғандарда аз емес. Былтыр 140 мыңға жуық адамға суық деген. Оның 66% балалар. Күн суытуына байланысты бұндай статистика биылда тіркелуі мүмкін. Сол себепті ақ халаттылар алдын алу шараларына екпін беріп жатыр. Өңірде қазанның бірінен екпе егу науқаны басталды. Облысқа тұмауға қарсы ресейлік 60 мың Гриппол плюс вакцинасы алынған. Сначала получение вакцинации. Тұрғындар біртіндеп келіп жатыр. Қазанның бірінен бастап біздің емханаға 1560 адам келіп вакцина алды. Вакцина тәуекел тобындағы адамдарға тегін қойылады. Олар медицина қызметкерлері, диспансерлік есепте тұрған балалар және созылмалы дерті бар жандар. 6 айдан аспаған сәбилерге және жүктілігі 3 айдан асқан нәзік жандыларға екпе егілмейді. Петропавлда екі кәсіпкер әйел есірткі тасумен айналысқан. Екеуі қаңтар айында құрықталды. Қолдарына кісен салынған нәзік жандылардың жасы 37 мен 33-те. Оларды жеке тінту кезінде және тұрған жерлерін тексеру барысында 158 граммнан астам альфа ПВП, электронды таразы мен нашаны орайтын материалдар табылған. Әйелдердің біреуі ұсталынғанға дейін Алматыға барып, жарты келеден астам синтетикалық есірткі алып келген. Сонымен барлығы 700 граммнан астам наша тәркіленіп отыр. Бұл облыста биыл тіркелген ең ірі синтетика партиясы. Екі әйел 11 және 10 жылға бас бостандықтарынан айырылды. Өңірде есірткі бизнесмен күрес жалғасып жатыр. Теріскелі құқық қорғаушылар жыл басынан бері заңсыз айналымнан 754 келі зиянды зат тәркілепті. Оның 6 келіге жуығы жиі айтылатын синтетикалық дүние. Осы және өзге де деректер өңірлік коммуникациялар қызметінің алаңында айтылды. 68 ол проступок болып саналады. 113 қылмыс және де 7 факты ол есірткі заттарын сақтау. Көп мөлшерде сақтау бойынша. 3 фактысы ол контрабанда болып есептеледі, және де 102 факты ол есірткі өткізу байланысты болып келеді. Заманның түлкі болса, тазы боп шал деген бар. Қазір пысықайлармен 5 қаруды сайлап күреспесең болмайды. Заманауи дүниелерсіз күдіктілердің ізін кесе алмайсың, апаннан да шығара алмайсың. Бұл ретте жергілікті мамандардың қолында қақпан бар. Биылғы жылдан бастап ол бізде бізге берілді. Айрыс және де Тритон деген бағдарламалар, ол бағдарламаның негізгі жолы деп айтуға болады. Мысал ретінде біз күдікті адамды
анықтаған уақытта біз осы бағдарлама арқылы олардың жаңағы абоненттік номерлері кімге тіркелген тез арада жедел арада деп айтуға болады. Олардың қай жерде жүргендерін және де жүрген бағыттарын анықтауға болады. Бүгінде заң қатаң. Есірткі бизнесіне қатысы барлар 20 жылға дейін сотталады. Бірақ естір құлақ шамалы болып тұр. Әсіресе жастар жағы заңның ала жібін аттауға жақын. Осы күні облыстық наркологиялық есепте 487 адам тұрса, соның екеуі кәмелетке толмаған бала. Брифинг соңында Жангелді Әпенов ата-аналарды ұл-қыздардың жүріс-тұрысына мән беруге шақырды. Байболат Бектемірұлы, Шерняз Иманов, МТРК. Өңірді арақшып трактор айдаған үш ер адам ұсталды. Олардың барлығы Жамбыл ауданының тұрғындары. Учаскелік инспекторға екі жүргізушінің мас екендігі жайында ақпар келіп түседі. Тәртіп сақшылары хабарды естіген соң бірден аталған жерге бағыт алған. Көп ұзамай ащы суда шамадан тыс ұрттап техника басқарған 39 және 50 жастағы тұлғалар анықталды. Сонымен қатар бұл күні Жамбыл ауданында тағы бір мас тракторшы құрықталды. Ол UMZ 6 маркалы тракторды масан күйде тізгіндепті. Енді тәртіпсіз теріскейліктерді жаза күтіп тұр. Петропавлдағы референдум өтетін 97 учаскедегі қоғамдық қауіпсіздікті 300-ге жуық полиция қызметкері қамтамасыз етеді. Осы ретте тәртіп сақшыларына тиісті нұсқаулықтар берілді. Қазанның 9-ына дейін мамандар күшейтілген режимде қызмет атқарады. Полиция күштерін жинаған ведомство бастығы Айдын Қабдулдинов тәртіп сақшылардың алдына қойылған міндеттерді жеткізді. Қызметкерлердің тиісті құжаттарының дұрыстығы мен бейне тіркегіштерін тексерді. Сондай-ақ республикалық ауқымдағы шараны лайықты деңгейде өткізудегі жеке құрамның мемлекет пен халық алдында жоғары жауапкершілік таныту міндеті еске салды. Алтыншы қазанда өтетін республикалық референдумда тұрғылықты тіркеу жоқ Қазақстан азаматтары сайлау учаскесінің мекен жайы бойынша тіркеле алады. Еліміз бойынша бұл күні 10 мыңнан астам референдум учаскесі жұмыс істейді. 196 дауыс беру учаскесіне халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары жұмылдырылады. Аталған қызметкерлер референдум учаскесінде таңғы сағат 7-ден кешкі 8-ге дейін азаматтарды бір күнгі мекен жай бойынша уақытша тіркейтін болады. Егер тұрғылықты жер бойынша тіркеу жоқ азамат дауыс беру үшін мектеп, колледж немесе ауруханаға жүгінсе, оны сол мекемеде тіркейді. Ескеретін маңызды жайт 7-ші қазан күні азамат автоматты түрде тіркелген жерінен шығарылады, сәйкесінше дауыс беруші өз тұрғылықты мекен жайы бойынша қайта тіркелуі керек. Бүгін қалалық жастар ресурстық орталығында осындай ізгі тілектері айтылып, алғыс жаудырылды. Жүрек жарды сөздердің барлығы белсенді ұстаздарға арналған. Жұлдыз Ысқақова қалалық Искандер Даутов атындағы қызмет көрсету саласы колледжінен келіп отыр. Ол білім ордасында директордың оқу ісі жөніндегі орынбасары қызметін атқарады. Жалпы еңбек өтілі 9 жыл. Нәзікжанды орталық мүшелерімен бірге біраз игі іске атсалысқан. Біз жастар ресурстық орталығымен тығыз байланыстамыз, бірге жұмыс атқарамыз. Біздің студенттер барлық осы 400-ден астам біздің колледжде студенттер, сол барлық студенттер бізде осы волонтерлік қызметін атқарады. Они нам присоединяются со своими студентами, учениками. Қоғамдық істе ұйымдастыру шараларына атсалысып, жалықпайтын, көмегін аямайтын жандарға алғысымыз шексіз. Олар әрі бала оқытады, әрі қайырымды іс жасауға да уақытын табады. Бұл ерлік пен пара-пар. Мұғалім бала тәрбиесінде ерекше орын алатын адам. Осы ретте ол өзінің белсенділігі мен жас ұрпаққа үлгі болады. Бүгінгі жиынға 15 білім ұшағының педагогы шақырылған. Оның 11-і колледж ұстаздары болса, қалғаны мектеп мұғалімдері. Барлығы алғыс хатпен марапатталды. Мадина Қаби, Олег Касинов, МТРК. Оқушылардың жүрегіне жол таба алмасан мұғалім болудың қажеті жоқ. Бұл ұлағатты ұстаз Ағайша Нұғыманованың пікірі. Ағайша Қоспанқызы 41 жыл бала оқытқан. Оқушыларды есеп қисап әлемімен таныстырған жан 4 жыл бұрын зейнетке шыққан екен. Құрметті еңбек демалысында болса да ұстаздық қызметке деген сағынышы әлі басылмапты. Білім ұясының есігі Ағайша Нұғыманова үшін әрдайым ашық. Ардагер педагог мына кабинетте 18 жыл бойы математика пәнінен сабақ берген. Баланың тілін түсінген адам оның тентектігіне қадалмай алға жетелейді дейді. Мұғалім болу үшін ең бірінші адам өзінің балалық шағын ұмытпау керек. Бала кезінде өзінің жасаған тентектіктерін еске шалыс дейді, соларды ұмытпау керек. Егер баланың бойындағы кемшілікті кешіре білмесең, түсіне білмесең, жүрегіне жол таба білмесең, мұғалім болудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Сонда ғана оқушыға білім бересің. Сонымен бірге
әрбір оқушының жүрегіне жол таба білу керек. Сонда ғана нақты, тұрақты білім болады оқушының бойында. Нәзік жанды жұбайымен бірге үш бала тәрбиелеп өсірген. Олы жеке кәсіпті таңдаса, қыздары ана жолын қуған екен. Екі қызымның негізгі мамандығы мұғалімдік мамандық. Үлкен қызым қазір еңбек және халықты сақтау министерствода жұмыс істейді. А екінші қызым өзім сияқты осы мектепте оқушының меңгерушісі және еңбек пәнінің мұғалімі. Ағайша Нұғманова мен Сәрсенкө Сүйесінова кезінде бірге жұмыс істеген. Әріптесінің айтуынша Ағайша Қоспанқызы шәкіртке үлгі, әріптеске ақылшы. Бойында мұғалімге тән бүкіл игі қасиет бар. Әрине, бұл кісінің марапаты да өте көп, біраз құрмет грамоталары да бар, мақтау қағаздары да бар. Әсіресе Ағайша Қоспанқызының оқушылар арасындағы қарым-қатынасын өте үлгі қылып алуға болады. Неге десеңіз, қазіргі уақытта оқушылар мұғаліммен тіл табысуы қиындау. Әсіресе мына математика деген қиын сабақ. Бірақтан да математиканы теңдеуді қалай шеше білсе, бұл кісі де оқушылармен солай шешім қабылдай алатын болды. Және Ағайша Қоспанқызы ана ретінде, сырлас ретінде, үлгі тәлімгер ретінде мектеп жастарына өте көп қол ұшын берген мұғалім деп мен санай аламын. Нөмір бірінші Новоишим қазақ орта мектебінде бүгінде 500-ге жоқ оқушы білім алады. Балаларға 50-ге жоқ мұғалім сабақ береді. Білім ұясында кадр тапшылығы жоқ. Өткен жылы мектепті 23 түлек бітіріп, жартысынан астамы жоғары оқу орнына грантқа түскен. Биыл мектеп табалдырған 46 бүлдіршін аттаған. Мадина Қаби, Вадим Ударисов, МТРК. Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада кезекті туындының таспасы қойылды. Авторы Қазақстан жазушылар одағының мүшесі Кирилл Филонов. Қаламгердің шығармашылық кешіне әріптестері, жақындары мен жастар жиылды. Туынды қалың оқырманға арналған. Қос әңгіме мен повестен тұрады. Кітапта адамгершілік қасиеттер мен отбасылық құндылықтарға негізделген оқиғалар жазылған. Ауа райының демеушісі энергия тиімді жылытқыштарды өндіруші Теплэко компаниясы. Теплэко компаниясы жоғары дәрежелі тазартылған кварц құмына негізделген энергия үнемдегіш жылытқыштардың Ресейдегі жалғыз өндірушісі. Эко жылу орыс пешінің принципімен жұмыс істейді. Тез қызады, жылуы ұзақ уақытқа сақталады. Термостаттың тұтыну қуаты тәулігіне 2,5 киловатт құрайды. Жылытқыш ауаны құрғатпайды және оттегі шығындалмайды. Отқа төзімді. Теплэко жылытқышын таңдаңыз. Жылытқышты Петропавл қаласы, Бостандық көшесі 78-ші үй мекен жайынан сатып ала аласыз. Телефон +7 707 343 6282. Ұзақ мерзімге кепілдігі бар. Жылытқышты қосып, ұмытып қалдырсаңыз да ештеңе болмайды. Ресейде 100-ден астам дүкенде сатылады.